Алдағы демалыс күндері серіктес қалалар арасында қатынайтын автобустар тоқтатылады. Індеттің таралуына қатысты қосымша шектеу шаралары наурыздың 20-сынан бастап күшіне енбек. Ескертері, бір аптаның өзінде сырқаттанғандар қатары өңірімізде екі есеге артқан. Науқастарға медициналық көмек көрсету үшін қосымша екі госпитальді әзірлеуге тура келген. Орталық коммуникациялар қызмет алаңында COVID жағдайына қатысты ахуал баяндалды. Коронавирустық індеттің таралуына қатысты эпидахуал алаңдатарлық. 17 наурыздағы жағдай бойынша Қарағанды облысында коронавирустық инфекцияның 16388 жаңа жағдайы тіркелді. Бұл ретте ауру белгісі байқалғандар дені 56.7% құраса, симптомсыз вирус тасымалдаушылар қатары 43.3% құрап отыр. Еске салсақ, наурыздың 11-нен бастап біздің облыс сары аймаққа кірді. Бүгінгі таңда ауру сырқаттылық жағдайы облысымыздың барлық аймағында тіркелген. Эпидемиологиялық мониторингке сәйкес, жалпы облыс бойынша соңғы аптада алдыңғы аптамен салыстырғанда сырқаттанушылық 33.2%-ға өсіп отыр. Аурудың таралуына ықпал ететін факторларға жасалған эпидемиологиялық талдауға сәйкес, үй ошақтарындағы инфекцияны жұқтыру 32.7%, жұмыс орнында инфекцияны жұқтыру 9.3%, қоғамдық орындарға бару 9%, ірі сауда объектілеріне бару 8.2% және 23.9% науқастар ауруды жұқтыру себебін көрсете алмай отыр. Коронавирустық инфекция жұқтырушылар қатарының артып отыруы мамандар пайымынша жеке бас қауіпсіздікті сақтамау салдарынан туындауда. К сожалению, мы вынуждены на сегодняшний день увеличить количество коек в инфекционных госпиталях, вынуждены провести расконсервирование ранее наших госпиталей. Сегодня в инфекционных госпиталях Карагандинской области на лечении находится 600 пациентов. Адамдар көп шоғырланған жерлерде маска кимеу, әлеметтік қашықтықты сақтамау солсынды көпшілікті топтастырып, жиын той өткізу, науқастанған тұрғынның өзін-өзі оқшауламауы және үй карантинін бұзу деректерінің болуы да епид жағдайды қиындатып отыр. Тыйым салынғанына қарамастан, бұқаралық шаралар фактілерін анықтау жалғасуда. Бұл кейіннен аурудың таралуына тікелей әсер етеді. Алда бізді Наурыз мейрамымен байланысты ұзақ демалыс күндері күтіп тұр. Сондықтан санитарлық талаптар туралы тағы да еске саламыз. Бетперде кию, әлеуметтік қашықтық сақтау мүмкіндігінше адамдар көп жиналатын орындарға бармаңыздар. Біздің облыс сары аймақта болуына қарамастан коронавирустық инфекция аурушандығының көрсеткіші кейбір қала аудандарда орташа облыстық көрсеткіштен жоғарылаған. Сондықтан Қарағанды, Теміртау, Шахтинск, Приозерск қалалары мен Абай, Ақтоғай аудандарында алдағы күндері қосымша шектеу шаралары енгізіледі. Облыстың жоғарыда аталған қалалары мен аудандарында келесі қызмет түрлеріне, атап айтқанда ойын-сауық мекемелері, караоке, бильярд, компьютерлік клубтар, түнгі және ойын клубтары, боулинг орталықтары, балалардың ойын сауық орталықтары, жабық үй-жайлардағы балалардың ойын алаңдары мен аттракциондарына, батуттар, кальян, букмекерлік кеңселер, көрмелер, форумдар, конференциялар. Бұл тізімге ашық пилоттық жобасы іске асырылатын объектілер қосылмайды. Сондай-ақ шағын орталықтар, секциялар, үйірмелер жұмысында шектеу қарастырылмақ. Бұл ретте мәдениет ошақтарында театр, кинотеатр тағы басқа мәдени нысандардың жұртшылықпен іскерлігіне де тыйым салынады. Сенбі және жексенбі күндері қалааралық облыс ішілік тұрақты жолаушылар тасымалы да тоқтатылатын болады. Демалыс күндері сауда үйлері, сауда ойын-сауық орталықтарының ауданы 2000 шаршы метрден асатын дүкендердің жұмыстары тоқтатылады. Қоғамдық тамақтану орындарының жұмыс режимі де шектеледі. Осы ретте мамандар тұрғындарға сақтық шараларын қатаң ұстануды ескертеді. Бақыт Климатова, Рустам Бараев, Николай Шевелев, 5-ші арна.